Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Математикадан ең үздік тәсілдер айдарымен берілетін бейнероликтер топтамасын жалғастырамын. Бүгінгі сабақтың тақырыбы берілген теңдеуді шеш. Теңдеуіміз күрделі көрсеткіштік теңдеу. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Құмарұлы. Есептің берілгені теңдеуді шеш. X-тің X куб дәрежесі 3-ке тең. Шешуі алдымен теңдеудің мүмкін мәндері жиынын, яғни анықталу облысын анықтаймыз. Көрсеткіштік функцияның негізі оң сан болу керек. Яғни x артық 0-ден. X-тің 1-ге тең емес екендігі бірден көрініп тұр. Себебі, егер x 1-ге тең болса, теңдеудің сол жағы 1-ге тең болар еді. Оң жағы 3, ол 1 теңдеудің түрі болмайды. Сондықтан x артық 0 деген шарт бізге жеткілікті. Теңдеудің 2 жағында 3-ші дәрежеге шығарамыз. Яғни теңдеудің екі жағында кубтаймыз. Теңдеудің сол жағында дәреженің мына қасиетін қолданамыз. Дәрежені дәреже дегенде негізін жазып қойып, дәреже көрсеткіштерін көбейтеді. Осы ережені теңдеудің сол жағында бізде а-ның орнында x тұр, n-ның орнында x-тің кубы, ал k-ның орнында 3 тұр. Сонымен оң жақтағы ережені қолданып, біз теңдеуді мына түрде көшіріп жазамыз. Енді қараңыздар, әрі қарай біз мына ережені екінші рет қолданамыз, енді оңнан солға қарай қолданамыз. X-тің X куб дәрежесінің 3 дәрежесі деп жазамыз. Нәтижесінде біз мына түрдегі теңдеу аламыз. Қараңыздар, көрсеткіштік теңдеу шығып тұр. Қараңыздар, негізімен көрсеткіші тең. Негізімен дәреже көрсеткіші тең, бірдей. Олай болса, бізде берілген теңдеуден x куб тең 3 деген теңдеу шығады. Сонымен біз x куб тең 3 деген теңдеу алдық. Қарапайым, ең қарапайым кубтық теңдеу. X-ті табу үшін кубтық түбір ала қоямыз. Сонымен x тең болады кубтық түбір астында 3. Сонымен есептің жауабы теңдеудің түбірі кубтық түбір астында 3. Орнына қойып тексеріп көруге де болады. Шынында да біз есепті шешіп түбірін алдық. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда бір күрделі көрсеткіштік теңдеуді шештік. Бұл жерде біз теңдеудің екі жағында кубтау арқылы және дәреженің қасиеттерін қолданып күрделі теңдеуді қарапайым дәрежелік теңдеуге келтірдік. Әрі қарай барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер бейнероликті лайк қойыңыздар, каналға жазылмаған оқырмандар болса каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың есептерін талдап каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.